Күшті Қазақстанды бірге қалаймыз. Жаса Қазақстан телекөпірі барысында елбасы облыс әкімдерімен үкіметке үдемелі индустриялық инновациялық бағдарламамен шағын және орта кәсіпкерліктің үлесін арттыруды тапсырған болатын. Ақтөбе өңірі бұл іске бірге күш салуға әзір. Облыста 37 мыңнан аса кәсіпкерлік нысан бар. Экономиканың артуына шағын және орта кәсіптің үлесі зор. Ірі зауыттар мен қарапайым халық өңірде шығарылған құрылыс, мұнай-газ, шикізат мен тауарлары, ауыл шаруашылық өнімдерін тұтынады. Қазақстандық үлес басым. Өңірде бұрын соңды болмаған әйнек кластері мен темір ұнтағын шығаратын кәсіпорын ашылмақ. Ақтөбеліктер алда ел бастап тұрған индустрияландыру картасының мәртебесін көтеруге күш салмақ. Бастамалардың барлығын біз қолдаймыз және жүзеге асыруда өз белсенділігімізді арттыратын боламыз. Негізінен Ақтөбе облысы еліміз экономикасында өз маңызды үлесін қосып келе жатқан аймақ болып табылады. Осы уақыт аралығында бірқатар жаңадан кәсіпорындар ашылуда, жаңадан жұмыс орындары ашылуда. Ашылған кәсіпорындар өздерінің жобалық қуаттылықтарына басым көпшілігі қазір шығуда.